Қайырлы күн әріптестер. Аттестацияда әдістемеліктен келетін тест сұрақтарының дұрыс жауаптарымен бірге назарларыңызға ұсынғым келіп отыр. Бірінші сұрақ. Өзінің практикасын жақсарту және өзін-өзі бағалауын жүргізу үшін мұғалім не істеу керек? Өз жұмысын басқа мұғалімдердің жұмысымен салыстырады. Екінші сұрақ. Кері байланыс түріне жататын талқылау сұрақтары. Жауабы: жұмыстағы кемшіліктердің себебі қандай? Мұны сіз қалай түсіндіресіз? Үшінші сұрақ. Методикалық кеңесте сізге сабақта оқушылардың белсенді іс-әрекетін көрсету ұсынылды. Жауабы: оқушыларды ойландыратындай тапсырманы түрлендіруге критерийлер ұсынасыз. Төртінші сұрақ. Сабақта проблеманы белсенді талқылау үшін жасауға болмайды. Сұрақтарға өзің жауап беруге және басқа жауаптар бола тұра, бір жауапты таңдаумен шектелуге. Бесінші сұрақ. Қысқа мерзімді жоспарды құрастырғанда, ең алдымен мұғалім өзінің қалауына байланысты оқытудың мақсатын қоюды жасау керек. Алтыншы сұрақ. Портфолио. Жауабы: оқушылар үй жұмысының бір бөлігін әр апта сайын орындайды және оны мұғалімге баға алу үшін тапсырады. Жетінші сұрақ. Мұғалімнің кәсіби өсуіне және жетілуіне жәрдемдеседі. Оқушыларды қатаң стандарт бойынша оқыту. Біз стандарттан еш уақытта ауытқуымызға болмайды. Келесі 8-ші сұрақ. Ағаш ықтималдылығы стратегиясы нені білдіретінін анықтап, оны қай сабақта қолдану жүзеге асырылады? Яғни, математика сабағында. 9-ші сұрақ. Күнделікті сабақ жоспарында мұғалім оқыту мақсатын нақты және түсінікті қалыптастыруы қажет. 10-ші сұрақ. Оқып отырған әңгіме бойынша мен болжаймын. Әрқашан, кей кезде, ешқашан. Ұсынылған пікір оқушыға мүмкіндік береді. Сыни ойлауды дамытуға. Келесі 11-ші сұрақ. Модерацияға сіз комиссия мүшесі ретінде. Дұрыс жауабы: схеманың ортақ түсінігін қамтамасыз ету үшін бағалауды алдын ала талқылайсыз. 12-ші сұрақ. Мұғалімнің кәсіби өзін-өзі жетілдіру кезеңдеріне қайсысы жатпайды? Жүйелі, дидактикалық. 13-ші сұрақ. Сабақтан кейінгі мұғалімнің іс-әрекеті. Сабақ барысында өз сұрақтарына жауап іздеу. Видео сізге пайдалы болып жатса, каналға тіркеліп кетіңіз. 14-ші сұрақ. Формативті бағалау қандай бағалау? Формативті бағалау оқыту үшін бағалау. Яғни біз күнделікті оқушыға формативті баға қоямыз, ал суммативті бағаны БЖБ, ТЖБ-дан алған бағаларын айтамыз. Ол оқуды бағалауға жатады. 15-ші сұрақ. Сыни тұрғыда ойлау. Туындаған мәселелерді анықтау мен шешу үдерісі. 16-ші сұрақ. Мұғалім топтық жұмыс жасауды ұйымдастырды. Табыс критерийі не болып табылады? Бірлесе үйренулері. 17-ші сұрақ. Мұғалімнің коучингке қатысуы мынаған мүмкіндік бермейді. Әріптестеріңізге өзіңіздің кәсіби түйінді мәселені шешуді ұсынуға. 18-ші сұрақ. Мәтінмен танысуда оқушыны сауатты оқуға жетеледі. Ол үшін сабақ жоспарын құрастыруда ескермеді.
оқушылардың үзінділерді жатқа оқуын. 19 сұрақ. Оқушыны жоба жұмысына тартуға не мүмкіндік бермейді? Егер мына жағдайда оқушыға ата-анасы немесе сынып жетекшісі көмектеседі. 20 сұрақ. Оқушылар басқа оқушылардың презентациясын тыңдауға құлықсыз болуы жиі кездеседі. Сіз осы жағдайды өзгерткіңіз келеді. Төменде көрсетілген қай әдіс сізге көмектеседі? Жиі топтарды араластырып және басқаларды тыңдағаны үшін мадақтау.